Қайырлы күн баршаларыңызға. Бүгін өте жеңіл 5-ақ минутта дайындалатын салаттың рецептімен бөлісетін боламын. Және де видеоны соңына дейін қараңыздар. Бізге керек заттар: қияр, кирешки, және де жүгері, үрме бұршақ. Қиярымызды 4 бұрыштап, көбектеп турап аламыз. Туралған қиярымызды жеке ыдысымызға салып аламыз. Үрме бұршағымызды саламыз, жүгерімізді саламыз, және де кирешкімізді саламыз. Ең соңында керегенше майонез салып, жақсылап араластырамыз. Дәміне қарай шым-шым тұз салсаңыздар да болады, мен тұз салмадым. Енді тарелкамызға салып, дастарханымызға қойып берсек болады. Біздің салатымыз осылай өте жеңіл дайындалады. Сіздерге де жасауға кеңес беремін. Сіздермен болған Арияны, және де менің каналыма тіркелуді, лайк басуды, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Бұдан да көптеген рецепттермен бөлісетін боламын.